үйдегілер нөкіске алып келе жаспай. Көне ма олар келуге нөкіске? Көреміз енді анесін арзасын жазып аламыз ғой қолынан. Қаламан деген. Сондай затларым бар мен алып, деп өзгеріп кетіп сондай деп, сондай бұрмалап сөйлеп жіберетін. Иә, нормально бізді түсінеді сондай нәрсені. Иә, прикол болады. Тем более, квенчик адам болғаннан кейін. Отыр дегенде қарамай ақ қой. Бір позитив отырайық. Позитив и так-то. Азаттам айтқым келеді. Мысалы, комментарий кіре ма сіздердің подкасты кешенге кім Абаз сен Мейірбектен бәріне кіріп отырған ғой. Екі жақтың өзі сіз екеуіңіздің өзіңізде негатив жазады да. Мысалы, мына жаққа негатив келмейді оншасына. Сіз көрдің бе? Исламның сөйлеген сөзінің өзіне негатив келеді да. Мысалы, өзің өмірің, өзің тілің болсын, не болсын, именно сол комментарий жазып отырған адамнан сап қаралпақша сөйлеп берсе сөйлемейді да расын, а? Мысалы, исламның Қытай ондай орысша қосқаны, Қытай бір позитивне қылып, нандай емес па деп сөйлеген, соларға комментарий жазып қойыпты да. Атынан білмейді да, атың кім онысы білмеймін дейді. Не қылып отырсың, сол негатив жазбаймын деп отырған. Типа сондай адамдарды түсінемін. Серік, иә тауық атыңыз? Серік. Рас, паспорттағы атыңыз Серік. Метрикада да сол. Метрикада да сол. Неге Серік жан? Жан, Медетжан, Серік жан. Медетжан вайн ұнап сондай ол затларды айтамыз ба? Медетжан. Ол жерде түсіп кетті дейді ғой, түсіріліп отырды. Қашын басалып кетті уже. Білемін ғой. Сізге айтты ма дедім иә досларыңыз? Сондай фишкалар бар ғой. Сондай затты не қылатын едім? Просто біздерде реально ол мысалы даже камера жоқ деп сөйлесек болады да. Ассалаумалейкум бәршеге, біздерді көріп отырған ислам досымыз Айжамал досымызға дөрекілігіне әумет дейміз. Қалмасын. Жылдың ең жақсы бір проекті болып қалады иә құда қалесе алла бұйырса осындай болып қалады менің өзімнің пікірім енді сол көріп отырған адамдарға менің тілімде сәл қазақша кетсе сәл орысша кетсе сәл қолайсыз зат кетсе ілтимас комментарий жазыңыз себебі өмірде өзі сондайман ал білім жағына келетін болса менде сауат жоқ білімді емеспін арасы мынандай кітап бойынша білім болады ғой мысалы мынандай кітап бойынша мынау мынандай мынау сепілік мынау не деп ондай жағынан сауатлы емеспін спорт жағын айтсаңыз болады деп сол осы жерімді қиып алып тұрып қойшы демек серікжан бүгінгі күнде вайнер тамада және бұған вайнер тамада спортсмен енді қанегелігі бойынша қайсы спорт түрі волейбол негіз волейболист иә бірақ қызығатын емес негізі волейболист қой негізі волейбол ұнай ма сол күші кірім бір денсаулыққа пайдалы не зиян жақтарымен сонымен сол қойып кеттік не болды белде ғой белде сол кішігірім сол әйтеуір кішкентай уақытта тас көтеріп бүйтеріп анау мынау сондай затлармен сол секіруге болмайды екен деген да спортпен қоштастың ба иә спортпен қоштасқан жоқпын 5 жыл мысалы кішкентайында футбол қатынадым 5 жыл жақсы көремін футболды гимнастика қалды ғой қатынаспаған басқа спорттың бәріне қатысып шықтық рас бокс десе бокс таеквондо десе таеквондо күрес десе күреске ең соңында сол ең көп қатынағаным футбол 5 жыл дауамында телефон арқылы қандай да бір үлкен жетістікке ерсемен деген сенім қаяқтан болды сізде өзі бір күнде өшіп кетуі мүмкін ба өзіме өзім мотивация өшіп кетуім мүмкін ау бір андай зат болады ғой 500 адам баста 200 адам көрді вау деп 200 адам деп 200 адам деп алдыңа ұйықтап қалыптық деп 200 адам деп жайып қоясың нормально адам деп давай неге 500 болмайды сол деп бір күні вайнларымыз 500 болды деп давай неге 1000 болмайды содан деп жинап уже адамдар көріп бастап жатқан екен бірінші темалары қандай еді вайныңыздың көп тарқаған армия деген вайн ең бірінші вайн сол еді армия иә одан алдын түсірілді мысалы 3-4 вайн түсірейік деп біреуі атып кетеді ғой ортасында сондай затта 2-3 вайн түсірілді и ортада армия деген атып кетті армияда ондай едік бетлер бұндай едік деп барады ең соңында серік өзі қандай армияға бардың дейді бір айлық қой импир ғой дейді сол давид кісі күлетін жері сонымен мен сол тетпетіп кетті армияға барғандар хаммасы достан жіберіп еще четкий комментарий импирде сондай едік анау мынау мен кәсіп бір жыл екі жылға барған шығармын деп қарап тұрсам мынау импир деп тұрыпты ғой анау мынау сондай зат кетті телеграмға да салынды ол бағана айтылған группадай не оған ам кетті сөйтіп көшен балалар ма елі бар көшен балалар деп не иә қазір білмеймін қазір оны білсем ол ашасыз да сіздер сөйтіп бар демек бар іздейміз білмеймін іздеп көру керек келешекте планда сондай бар ма ұлыма мысалы қазір қандай өзің жеке тәртіпте істеп жатсаң ғой вайн ұлыма страничкада көбінше жаңағыдай дүретушілік
шығаратын жерін Инстаграм болып тұрды, Инстаграм. Қазіргі уақытта. Бірақ кейін үлкен экранларды көреміз бе сен? Одан әлізі. Даже бар ма? Бір зітеден. Мен ондай ұстылда отырып, мен адам шығарат деп ойлаған жоқ маңыз. Қатты ойлайтын жан маңыз. Бір мотивациядан, өзіме мотивация алатын. Мақсат өтемірат, өзіміздің ұстаз ағамыз ол. Сол Нөк сұрайынға бір ағайының кішкентай кезін сурет көрген шарсы. Көрдім. Сол суретке не алатын уақытта Мақыстаға Айзырам нөмірі дейін қой, ол уақытта тұрашын. Кімсен Мақсет Өтемірат өзіміздің ағамыз болып тұр, қорып тұр. Сол уақытта деп, Мақсет Өтемірат деп, қасына барып, суретке түсіп алайық деп, қасымда сол ағаммен бірге суретке түскенім бар. Енді деп қарасаң, сол Мақсет Өтемірат ұстазымызды тойларда, сахналарда ортаға өздеріміз таныстырып шығарып береміз. Деп, ұлыма ойыма келмейтін деп ол, расыны. Кішкентай уақытта өйтіп ойламайды. Ұлыма кішкентай, ұлыма ойламайсың, мысалы, бір көрсетуді алып барамын деп сіз ойлаған жоқсыз, мысалы. Қандай адам болам ба ертең? Бір жерге сабақ шығып жұмыс істеймін бе, я болмаса бір креслода отырып, документтеріме мә деп қол қойып отыратын білмейсің, қандай адам боладың? Қалай болған ба, бірақ негізі? Ауа қаттыға. Телевизорларда көріп отқан кезде сол бақаға шау Бахадыр Құтыматы өзіміздің ұстазымыз, екі Бахадыр ағамыз бар. Соларды көріп, арманым еді ғой, қасында жүрсем я болмаса қасында соның бірге суретке түсіп. Мен де сол сахнаға шыққанымда ғой. Сол қасында болсам екен деп. Құдайға шүкір деймін, сол арманыма жеттім деп ойлаймын. Қазіргі ниетлеріңіз қандай? Қайсы сахналарды көргіңіз келеді? Сахналарды көрмес, кемінде өзімдей адамды ізімде қалдырып кеткім келеді. Кемінде. Қазіргі арзуым сол кемінде өзімдей адамды қалдырып кеттім. Мен кем болмай ақ қойсын, өтпем кетпей ақ қойсын кемі. Қандай адам ол? Байлер ма? Сержан екі деп. Байлер ма ол, ятамады ма, актер ма бәлкім? Кімді қалдырып кеткіңіз келеді? Бір ақ көкірек адам. Универсал болып қалу керек пе? Қатты бір ақ көкірек адамды қалдырамын. Кім болса, кім болсын, кәсіп емес, жаңдай рас инсан болсын, иә. Ақ көкірек адамды қалдырып кеткім келеді. Ақ көкіректің аты озбайды дейді ғой. Ақ көкіректің көпшілігінде пәнт береді да маған. Расы. Мысалы қазір ата-анадан пұл алмаймын деп айтсаң, дұрыс па? Көбінше өз өзің тәмірлеп тұрсаң. Пұл алмаймын деп отырмын ғой. Пұл алатындай жұмыс та істемейді да ешкім. Үйден. Ұлым ғой бай семьядан емеспін. Мен үшін байлық жақыным, ата-анам бары бай. Расы мен баймын, аз шіріген баймын. Себебі ата-анам қасымда, жора жолдасым қасымда, мүшелерім бәрі сау, қолынан девизат келеді. Мен байман, шіріген байман. Этаж-этаж жайлары бар адамнан мен байман да. Себебі этаж-этаж жайы, машина болуы мүмкін. Перзент бермеуі мүмкін. Інісі жоқ болуы мүмкін. Я болмаса мамасы бар, папасы жоқ болуы мүмкін. Ондай болмағай. Сондай болып қалып болуы мүмкін. Ауызбіршілік жоқ болуы мүмкін. Ауызбіршілік жоқ болуы мүмкін. Жора жолдас кем болуы мүмкін. Дұшпаны көп болуы мүмкін. Мен оларға қарағанда шіріген баймын. Жақыларыңыз бұл ең үлкен байлық. Мен үшін. Қаттыға байлық. Үлкен байлық сол. Сол байлығымды деп ешкімге бергім де келмейді, қолына кетіріп алғым да келмейді. Қанекей қасымда әрдайым сол байлығым жүрсе. Күнде. Күнде қасымда еді. Сол позитив сондай бір қандай ашық адам болуға, сондай бір вайнер болуға, жаңдай жақсы бір қар адамның принциптері болады ғой өмірінде. Мысалы, адамгершілік деген керек деп айтып отырсың, иә? Қатты керек. Мысалы, бір-бірімізді құрметтеу керекпіз. Қандай да бір кеуілге тиетін сөздерді көп айту шарт емес. Адамгершілік бұл әзілдік емес деген зат, деген принциптерің бар негізінде, иә? Сондай инсан болып қалыптасуыңа кім себепші? Өмір. Өмір болғанда бір инсандар ма, адамдар ма? Өмірде бір ситуация ма? Сабақлар ма қандай да бір? Сабақлар ма? Арасы маған мынандай зат болды да, біреу мынандай затты істеп жатсаң үйдің іші қой деп айтпайтын еді. Өзі бір затқа бас тиіп болғаннан кейін қояды ол затты деген еді. Постоянно поддержкада тұрады. Арасы жақсы көретін затым сол үйдің іші. Бір зат істеп жатсаң қой демейді. Көрейік қайерге дейін істейді екен дейді. Сол мысалы мына осы төрелетушілікке кіретін телефон ұстайтынымыз сол заттан ұстасын қайерге дейін көреміз. Қазір мысалы сол уақытында сол шайдың бағана айтып отырғаным мотивация енді өзіме де енді вот ана затты түсінбей жатырмын анасын иә жаңағы тиеді басқа тиеді деген сол үйдің іші сөйтіп айтатын еді бас тиген уақытта өзі қояды ол затты бір екі мәрте тиіп өкпелетіп алған уақытларымыздан болды ата анамыз балалыққа салып андай патрат дейді ғой сондай зат болып кішігірім өкпелетіп алып дақ түсіріп
кейін сол жерде мен өзіме мотивация алдым. Енді жүзін қаратпаймын ата-анамның. Жүзін жерге қаратпаймын, көтерсем көтеремін, қолымнан келгенше деп. Құдайға шүкір, сол тілегім орланды. 50-ге дейін орланып келатыр. Кім баласың, айтып пәленше Саматтың Розаның баласың деген зат айтып болады. Ауылға барсаң, а блогер қалай аман сол? Не келмейсің? Бір ай, екі ай жоқ көтесің деп, не? Сөйтіп айтады. Типа ауылда сол ауылдың адамдары да сағынады өз алдына. Шоманыңды көрсе бір басқаша көзбен қарайды. Енді мен ұмытып қала беретін әдетім бар ал. Болып тұрады. Арасы. Бір зат келіп тұрды ағында, үлкен бір зат айтқым келіп тұрды да, оны кетіп қалады. Басқа затқа деп бұрма, ой, кешір. Басқа затқа бұрмаланып кетіп, сондай зат болып қала береді. Телефон мысалы, телефоннан до конца көрейік дейді, барсын қане. Қай жерге дейін барасың екен? Құдайға шүкір, қазір үш жерде жүрміз ғой енді, осы үш жерге келіп отырып жатырмыз, ойымызда еш сәт жоқ. Әзір деп мысалы көрсету деп, ағайын туысқанын көруі мүмкін. Көрсетуге шақыратындай. Болып қапты ғой бала. Деп айтуы мүмкін мысалы. Е болмаса үйдің ішіне айтады. Уже үйдің ішіне, ана кім, сен балаң телевизордан көрдік қой дегеннің өзі бір мотивация. Бірақ ол жақсы тәріптен көріп отыр да. Телевизордан жақсы тәріптен көріп отыр, телефоннан жақсы тәріптен көріп отыр мен. Сол заттың өзі қаттыға бір үйге рахмет. Әзір мысалы папаға айтаман, шайдың басында бая анаңды фәлен қылай жинастырса телефон сындырайын ба деген зат болады. Сол зат болған уақытта әз шайдың басында сөйлеп отырсам, ауқатым іше баса дейді маған. Себебі уже мынау менің жұмысым. Телефон. Жұмыс деп уже қабылдады да ол затты. Уақытында бірақ сөгетін. Жұмысың түссе жинастыр, телефон санынан бола ма, болмаса мынаның жұмысыңды телефонға келіп істеп бере ма, ауқатың іше телефонды ұрып сындыра ма деген сөздер әзір дастарханның басында айтылмайды. Бір айдан екі аптадан бір барсам, сағынышпен күтіп алады. Рас, жақсы көреді. Үйдің іші. Әмеміз бір-біріме ата-анамыз жақсы көреміз ғой. Телефон шұқылап отырсам, ауқатың іше болса, одан кейін шұқылайсың ғой. Уже шұқылауға шекілеп қоймай, тым дәрежеде болды. Мысалы, кішкентай боламыз, телефон шұқылама дей береміз ғой. Зиян анау мынау дей береді. Үйдің ішінде бір кішкентай көзін қызарып тұрса, түнімен телефон шұқылайсың ғой дейді мама. Түнімен телефон шұқылайсың ғой, тіпті алыстау ғой болмаса, яркісін түсір дейді. Шұқылама деген затты айтпайды да, себебі ол менің жұмысым екенін біледі. Уже жұмысым екенін білетінін сіңдірдім оларға. Дәлелдедім дейді ғой, ұспатладым. Медиа арқалы дейміз ғой, енді телефоныңыз арқалы, Инстаграм арқалы. Қандай өзіңіздің кішкене уақытыңыздағы арзуларыңызды орлай алдыңыз? Табыс қой, расын. Қалай табыс табам мен, қалай сол үйдің ішін қуантам деген зат болады ғой. Сол зат телефоннан келіп шықты да біздерді. Сол телефоннан табыс табамыз, сол үйдің ішіне сол ойлаған затымызды телефонның табысынан әпереміз деп. Енді көп адам ойлауы мүмкін, телефоннан келетін жеңіл ақша ма деп. Минеті ауыр. Расы, блогер болғым келеді, аға тамада болғым келеді, қасыңызға ертең деді. Блогер болмай ақ қойын, ілтимас. Кішкентайларға айтайын, расы. Қатты қиын зат. Расы. Жүгі қиын ба бұның не зат? Сол жетуге кішкентай бір қате зат істесең, сен мысалы неше адам көреді? Күніге 30 мың адам көретін болса, 24 сағат история, 30 мың адам көретін болса, кітай қате істесең, 30 мың сенің досым, мен еркетайларым деп жүрген адам, сенің дұшпаның болады, 30 мың дұшпаның болады. Талап тастайма? Талап тастайды, 30 мың адам сенің дұшпаның болады. Арасы, қатты қандай сал несі, жүгі ауыр затты арасы, блогер болың деп айтпаймын арасы, мен өзім. Сол неден ба? Жауапкершілігінен ба? Заттан жауап қойсын. Сол. Не тозат сап қойсаң? Ау, өз жауапкершілікпен салып, сондай деп қарап, сондай жүресің ғой. Расы ғой, бірақ ана қате зат салып қойсаң, я болмаса осы блогерлік осы дәрежеге жетуіңе, мысалы қаттыға қайдым күш керек па, білмеймін. Мен өзім рас көп затлардан өттік қой, рас. Бірақ сол өзіңнің ұнатқан затыңда, телефонды ұнаттым, осы мен не аламын деп, осы мен табыс таудым. Енді қазір бірінші орында Инстаграм еді, әзір бірінші орында мен үшін той. Той. Қашан тойға өттің? Карантин. Нөксте жүріп, бағана айттым ана, телевизордан Бахадыраларын көрсем, вау дейтін. Сол жерде. Өзіміздің ұстазымыз, Бахаға шау актері, Бахадыр Құтымұрат менің ұстазым, тамада жағынан, өмір жағынан десем де болады, өмір жағынан енді қасында сол шәкіртлікке үйреніп жүргенде, серік Назатынан да істеуге болмайды деп, мысалы сабақ береді. Жан жақламай ұстадым. Қатегемшілік, бір зат айтып кетейінші, қатегемшілік, ауыр сөз сөйлеген болсам, Бахадыр Құтымұрат өзім ұстазымнан, ағамнан екінші әкем десем де болады. Рас, екінші әкем десем де болады. Хаттыға рахмет айтамын. Және де қатегемшілік болмаса, кешірім сұрап қоямын.
кішігірім еркелігім ауырлау тиіп кеткен болса. Тұр ұйқал, қабиладан шығып кет. Шаманын бір мәрте кешірің. Андай болады, адаммен ұзақтан-ұзақтан қатынасқан жақсы дейді. Жақыннан қатынассаң, қаттыға бір-бірін деп жүзбіріп көтесен дейді. Кішігірім бір еркелігіммен қате сөйлеп жаңдай қопал дейді. Сонда қопаллығымен сөйлеген болсам, күйеуіне тиген болсам, кешірім сұраймын, сізді жақсы көремін, ұстаз, рас. Екінші әкемсіз мен өмірде ұстазым, һәммен жақламай ұстазымыз. Қандай да бір уақияны айтып бере аласыз ба күйеуіне тиген? Күйеуіне тиген Қырғызстанда жарыстан келдіңіз. Андай кішігірім күттай затқа да күйеуі алады адамды. Сондай зат болды, содан кейін ғой, рас, кішігірім бір өкпелеушілік болды маған деген. Қырғызстаннан қайтып келдіңіз. Айта берейінші, Қырғызстаннан қайтып келдіңіз, сөйтіп жарыстан қайтып келдіңіз ғой. Аш болып кеттім арас. Аш болып кетіп болып. Енді пойызда білесің, оралтын жейсең, қалбаса жейсең нанмен. Сонымен оралтын жейін деп атқан кезде. Не алды ай? Сен, не біле, ішіңде құрдың жоқ. Жаңам есіме шай ішкенің деді да, үстеке. Мен не алды ма? Қаттылау сөйле жібердім сол уақытта. А енді аш болып тұрғаннан кейін жеп атпан ғой дедім ба? Бір қолайсыз бір сөз сөйледім, арасы ұмытып қалдым. Сондай бір сол уақытта сол қолайсыз сөз сөйледім, ответ қайтардым. Сол уақытта өкпелеп қалды маған қатты. Сөйт қайын мен ол еркелігім ме болмаса өзім бауыр басып қалған адам болғаннан кейін сондай арқайын еркін айтып жібердім ол гәпті. Сондай зат болды. Сол уақытта қатты өкпелеп қалдым. Кешірім сұрадым мен бәрібір күйеуім бір қалса жылымайды ол. Елігіден жылымай атқанша білмеймін, бірақ жақсы көремін қатты. Қай сөйлеспей жүрсіз ба сонда? Иә, қазір сөйлесеміз. Бірге ауызбіршілік деген неміз бар. Енді түбіне деп шұқитын болсақ, бәрібір күйеулі қаған шығар деп ойлаймын. Күйеулі қалды. Шығар емес, қалды рас. Баяғыдай жыл емес. Баяғыдай андай өзінің баласындай көретін шәкіртіндей емес. Қазірмін, Құдайға шүкір, сөйтіп қарайды. Баяғы сезім басқаша ғой қарау. Ана танысып, қасында алып жүріп, серік өйтпе, мынандай тойда, мынандай микрофон, мынандай ұста, мынандай сөзің, мынандай ащы келіп жатыр, мына сөзіңді айтуыңа болмайды, мына затың қолайсыз. Тіс тырнағына шейін бәрін үйретіп, осы табыс, машина алу, үйге анау мынау подаркісін бірдей киіндіріп қою, бірдей не қылу, өзімнің жақсы киінуім, әмме затқа үлесі бар ұстазым. Бахадыр Құлманат. Расы. Қайтып жаман көрсін, деп аспан төңкеріліп кете берсін, бәрі жақсы көремін, рахмет айтамын. Өмірім ақырына дейін рахмет айтып көремін. Себебі осындай табысқа жеткеруіме себепші, үлкен себепші. Ал халқымыз тойда қалай қабыл етті сізді? Тамада ретінде. Жас, тамада ретінде қабыл етті. Жас, кішкентай ғой, елі бола дейді. Сол себепті де тойларда көбінше айтып кетемін. Сілемен бірге болған жас блогер, жас вайнер, жас тамада Серікжан болды. Дақатланыш үшін рахмет деп көтеремін. Кемшіліктер болса елестілмеуге әрекет етеді, демек. Тойдан кейін тойдың иелерінің обязательно түрде қате кемшілік болса кешірім сұраймын деп сұрап кетемін, кешірім сұрап кетемін. Ол той бомба болып ата берсін. Қате кемшілігі сол бомбаның арасында білінбей кетеді, кете берсін. Бірақ қайтсем де сол ең соңында бір жерде қате болған шығар, оған ұнамайтын дейді. Мен өзім тойым, зор болды деп отыра беремін, бірақ оған ұнамайтын бір қылық істеп қойған шығармын. Ал бүлдіріп алған уақытыңыз болды ма? Тойды ма? Келістіре алмай қалған, бәлкім. Я, албыраушылық болған шығар да, бірақ енді кім сен Бахадыр Құсымыраттың тәрбиесін алған деген ондай сәт болмайды. Еш андай абылмалар болмады ма мысалы? Жоқ, болады. Болғанда андай білдірмей ситуациядан шығып кету. Мен ұстазым сол тәрбие қатты ұнайды. Сен халықтан бір зат сөйлеп отырып, бір зат па дейсің ғой мысалы. Мынау қызыл емес па деген уақытта. Яқ, ол жерде рең жоқ қой десе. Уже мынаның клапының жауылып қалады. Басқа рең айтса да ешкі приколды қалман ғой деп тұрмын, мынаңда тайын тұрады приколым. Ол жерде әрең көріп тұрған жоқпын десе, деп тоқтап қаласың ғой осы сразу. Бахадыр Құтылмұрат сол ситуациядан кәдімгідей шығып кетеді. Күнде айтып жүрген сөзіндей. Иә, қайтып емес, мен мысал ретінде айтып отырмын. Любой заттан шығып кетеді. Рас. Оны жаман көрің, жақсы көрің, мен өзім жақсы көремін, рас. Бірақ ешкім жаман көрмейді Бахадыр Құтылмұратты. Яғни енді ұлым айтып отырған мысал ретінде бес бармақ бірдей емес қой. Бірақ жаңа ситуациядан шығып кеттім, мен қасында жүремін ғой. Кім айтты оның ойына қалай келеді деп. Ол миыңа сидыра алмайтын ситуациядан шығып кететін уақытлары болады. Тамада үшін ең қорқынышты зат не зат? Тамада үшін ең қорқынышты зат? Тойға шықтың ең басты. Несіне қорқасың?
ұмытып қалды жандай несін основной елерден қорқамын мен. Патия береді, атын айтатын ба? Ауа, я нендай. Палин шапан жанат. Палин шапан жанат. Апаны аға деп қоямын бірге деген. Сөйтіп ана зат бар. Ең қорқатын затым бір күні. Ұстазым мен сондай болды. Атларын жаздырып ал дейді ғой. Маған үйретіп отыр ғой енді серік, неріңе мынандай жастар жазылады. Мына жерде мысалы бала дедің ба, балаң папаң мамаш жазылады. Қыз дедің ба, қыздың папаң мамаш жазылады. Жас деп қоямыз ғой. Жас деген жас үлкендер. Үлкендер деп оны қоспаймыз. Жас деп қостошқа қоямыз. Жас үлкендер. Ең бірінші сол тойға шақырылады. Мысалы ма ата дейміз, мұрындық ата мен апа. Сөйтіп жазамыз ғой, тақлаймыз ғой телефонға. Бір күн жазып отырмыз. Так бала барын кеу бала. Ат фамилия бүгін жазылады. Пәленше-пәленше. Папа мама пәленше-пәленше. Мына пәленше-пәленше бәрін жазып алып болды. Сөйтіп соны жүрген нормандай екен дейді. Е, болды деп жазып алды. Через-через айтамыз ғой. Орташа үйренген уақытым. А олай болса бүгінгі тойымызға ортамызда жас үлкендерімізді шақырамыз деп жас үлкен пәленше-пәленше ағамыз, пәленше-пәленше деп жас үлкендерді мен тауыстым ба, уже бақадырға басылайды. Одан да бөлек бүгінгі жастарымыздың ата-аналары пәленше ағамыз, пәленше апамыз. Екіншісі мен айтамын. Келініміз Айжамалдың папа мамасы пәленше мен пәленше сөйтіп бақадыр айтады. Ал жастарымыздың мұрындық атасы мұрындық апасы пәленше пәленше. Бөлісіп-бөлісіп сөйтіп сөйлейміз ғой. Сөйтіп айтып болдық. Білмейміз. Тойдың иесі де айтпады. Енді түйе берсін жаңағы тойдың папасы жоқ екен ғой. Папасы жоқ екен да. Айтқан жоқ біздерге ұлы ма. Сонда сондай папа мынандай болып қалды. Маманың өзі бар деп. Папа мамаңыз дегенге папа маған айтып жіберген. Папа мамаңыз дегенде папасына айттыңыз ба осы? Папасына айтып тұрмыз. Яғни ол негізі тойдың басында айтылады. Пәленше ағамыз бен пәленше апамыздың шаңырағында бір зат той деп. Бірақ кейіннен тілекке шақырылатын уақытта шақырылмайды ғой ол зат. Шақырылмайды. Жоқ адам ол. Сол уақытта сондай зат болды бір. Ешкім білмейді оны. Үстекеге де сол жазылған затты оқыдық. Маған мен де сұраған затын айтты. Айтқан затын мен жазып оқып тұрмын. Соқтық. Пәленше ағамыз келді ме? Ауа келді. Пәленше апамыз келді ме? Келді. Пәленше апамыз келді ме? Келді. Пәленше ағамыз келді ме? Жоқ. Пәленше аға, ортамызға келеміз. Бүгінгі жастарымызға күйеуіңіздегі жақсы тілекті естіп қалайық. Пәленше аға деп шақырдым ғой. Қаттылдан үстекеге айтады ғой. Қаттылдан үстекеге айтады. Ау. Бір ай болды ғой деп. Бір ай болды ғой. Ол жоқ дейді да. Қасында жаңағы мысалы енді арттағылар келді, тек ана адам жоқ та. Мен мына жақта шақырып тұрмын. Через-через шақырамыз ғой. Үстекен ана адамдарға жақын жерде микрофон деп төменге түсіріп арқайын тұр. Үстекеге барады. Ау, ол ағам жоқ, кетті дейді. Пәленше аға, ортамызға келеміз, қане. Қай тәртіпте отырып еттім мен, сол бақырып тұрмын ғой. Серік деп қой. Деді ғой, бақадыр аға. Бір түрлі болып кеттім. Себебі мен 3-4 мәрте оның атын айтып қайталап шақырдым да ортаға. Прикол тастамадың ба әйтеуір? Иә, прикол естіп, ол жерде ол ма, прикол деген сыймайды. Мұздай су құйып жіберді ғой. Суф бітіріп. Сен ол кейін қалай шығып кеттің ол заттан? Ол ситуациядан шыққанда үндемей қаласың ба оған? Иә, растан да. Мысалы стресс қой ол. Мына жерде мынандай сен өзің шын ақкөкірекпен шақырып жатсаң да, ол адам қазір папасы бір жер тост айтып келмей отырған шығар деп ойлайды ғой енді. Той ғой енді, бәрібір былай былай жүріп шораларына жаңағыдай бір екі тост айтып жүріпті деп. Мына жақта адам бақырып шақырып жатырыпты оны, иә. Енді қаған адамдардың көзінде қандай болып қалады ол? Мысалы растан өзің сезімің енді ступор болып қаласың. Көп адам келген мына меймандардан бәрі біледі ғой, тамада бәрі сырттың адамы ғой. Мысалы сонша мысалы 200 адамға жайдырса бір-бірімен таныс. Енді 200 бір адам 200 адам танымауы мүмкін. Жора жолдасы деді ма? Ислам жора жолдасы деді. Жора жолдасы комплект бәрі 30 адам болса 30 адам бір-бірін таниды. Сондай қарындасы Айжамалдың көп баласылар деді ма? Группа әмес подружка бір-бірін таниды. Яғни ана қыз ғой деп атын білмесе де. Тамада ешкім танымайды ғой өзі. Рас. Бардың ешкім танымайсаң көп адам елестірмейді жаңағыдай. Мысалы қате сөйлеп қоямыз ғой, жаңағыдай затлар болады. Уақытта ондай ситуация түспек, ондай сен мынандай қылдың ғой деген зат сразу айтып кет. А кешірім сұраймыз, біздер сондай сондай білмей қалдық, жазылып берген затты оқыдық деп. Той мәселесінде бір видеоға көзім түсті де инстаграмыңызда. Бір тойды басқарып отырған уақытыңызда туылған күніңіз екен сіздің. Әм сіздің достарыңыз, бір топар достыңыз келіп, біреудің тойының ортасында сізді құттықтауға келеді. Әм сол видеоның астында сізді құтлықлаудан көре негатив комментарийлар көп екен. Біреудің тойын біздің ғой, ярым сағат, я бір сағат уақытын алдың ғой со тойдың дегендей. Бұл идея кімнен шықты? Хам сіз қалай күтіп алған едіңіз? Хам оннан кейін сол той иелері сізден өкпелі болып қалмады ма? Мынандай зат болады. Тойда бірінші нәубетте қандай жағдайың болса да той бірінші нәубетте тұрады ғой. Себебі саған тапсырып қойыпты. Жаңа сөзге сөйлескеніміз саған тапсырып қойылған зат қой.
туған күнді театр ғой. 12-ден кейін ғой. Бірақ соған жақсы көремін, арасыз поздравить еткен. Хәме мошны зор есте қаларлықтай туған күн болды. Поздравление болды. 12-ден кейін ғой туған күнім. Той көп болса 10-ға дейін таусады ғой. Аналардың ойы болған, уже 12-ден кейін туған күні ғой. Давай бір тойда сондай атмосфераға кіріп келейік. Микрофон сөйлеп отырмын. Олар ең қызық жерінде өшіп қалды ма? Финалда мысалы 4 бала 4 қыз шығардық дейді да мысалы. Оны деп жарыстырып, ең соңында ең күшілін алып қаласың ғой. Ең күшілін жарыстырып отамын ортаны. Уже аналар микрофон істемей қалады. Ой, бұл не болды, микрофон ана мынау десем, жоқ, қапы өздей қойлады, свет өшеді, жанады. Бір уақытта ортаға кіріп келеді кәдімгідей. Кіріп театр аналар позитивный серікті өмірінде қалдыраман деген зат. Мен уже 100% нервім шықты да енді. Неге өйттіңіз сіздер деп. Ерім шығады. Анау адам қайранға о деп көріп қой. О деп мен ұмытып туған күнім тойлайын десем, мына жақта біреудің тойы. Өйткені хамме қарап тұр еді сіздерге. Хамме қарап тұр. Уже кетті. Алтымас, неге өйтіп келдіңіз деген ішінен сөйлесіп отырмын. Именно осы игранның уақыты болсын, тойдың уақытында өтпесеңіз болады, тойдан кейін істесеңіз болады ғой бұл затты. Уже келемін деген ішінен сөйлесіп тұрмын өзіммен. Неге өйттіңіз деп өкпелеп отырмын. Келді. Поздравить етті. Сөйт, поздравить етіп жаңа тілегін айтып, не қалады өт, ұшы қалқы шафала құрды. Тойдың адамлары кәдімгідей шафала құрды. Шафала құрып болды. Мен анау қосық айтып поздравить етіп отыр ғой сені, құттықтап отыр. Бола қойғай деп тұрмын ғой, микрофонды маған бере қойғай деп, не? Таусыла қойғай. Осы туған күнім таусыла қойғай, Ілтымас. Қосығым болды, сразу микрофонымды алдым. Рахмет, рас енді құрметлі бүгінгі тойымыздың иелерінен кешірім сұраймын, бүгін менің туған күнім еді. Туған күнім болса да, халықтың қызметінде, той қызметінде жүрміз. Әйтеуір бүйтіп келгенге, не оған сондай сондай деп кешірім сұрап отырмын ғой. Яқ, бәрі шапалап, тойдың иесі микрофонды алады ғой. Алды, ал Серік балам, туған күніңмен бүгін. Әйтеуір туған күнің болса да, сол біздердің тойымызды атқарып беріп жатсыз. Той сондай сондай рахмет деп, мошне болды деп айтып отыр ғой арасын. Сонда сен мошне болды, мошне алып жүргізіп отсаң, енді бүгінгі тойдың иелерінен бір подарок болсын деп шапан жауды. Ох, зор болды. Сол тойда. Шапан жауды да маған. Анау, бағана уайым болып тұр ғой. Неге тойда өйттіңіз дегені? Ана апа анан орады ғой. Уф, деймін, тойдың иелері қабылдаған екен ғой деп. Бетімнен сүйіп, жаным, туған күнің мен деп құшақлап, үлкен апа ғой, құшақлап. Еріп кеттің ғой. Уже еріп кетті. Уф, шүкір алла дедім. Егер ол апаңда андай айтуына болатын еді. Ондай затыңызды далада істең деп. Неге тойды тоқтатып отырсыз? Неге біздің тойды істеп отырсыз? Бар, далаға істең деген уақытта екі жақламаям ұмытылмайтын туған күн болады деді ол. Жаман жағына да, ең жақсы жағына да. Жаңа бағана сіз айттыңыз ғой, тамада 2 сағат 3 сағатта басқарат кетеді күнде айтып жүрген сөзі деуі мүмкін. Күнде айтып жүрген сөзі, бірақ күнде көріп жүрген адамлары емес. Тойда күнде көріп жүрген адамдар емес. Бірде қоюы келеді, бірде сүйуі келеді дегенде адамдардың бірде позитивіне келеді, біреу дейтін адамдар келеді, бірде орташа адамдар келеді. Сондай. Тойда камерашы мен тамаданың тойға неше миллион расход кеткен болса, сол расход камерашы мен тамаданың мойнында. Мен үшін. Себебі 100 миллионға үлкен бір позитивный той беріп, сол есте қаларлықтай естелік істетеді, ол естелікті бір тамада кеп білдіріп кетеді. Сол бүлдіріп кеткен тамаданың мойнында 100 миллион кетті. Мысалы, раста тойды алатын болсақ, үлкен расход оформлениесі жаңағыдай. Расход көп зат. Кенчек көлік бар. Кенчек көлік. Дастырхан бірінші нәубетте. Бірінші нәубетте ол дастырхан. Одан басқа жаңағыдай камера, студия, анау жалғайды. Фонтан, түтін. Түтін артист. Артист қосықшы. Қосықшы хаммезатты жалғай түсет болса, бірақ оның жағын басқаратын тамада болмаса, той емес ті. Хаммезаты мошны келіп тамада ұлыма бүлдіріп кетсе, ол кеткен затын неге істедім оны тойып дейді. Уже кеткен сумаң бәрі кетті. Енді камерашыларға келетін болсам, ол камерашылар өз алдына біледі. Чистый звук камерашы, тойда аппаратураның қасында чистый звук істемей қалса, уже тойда есік жазылмайды. Камераның өзінің записі жазуы мүмкін да, а так болады чистый звук жазылмайды. Қатты қатып әрлі зат, сол затқа деп қараймын мен, чистый звугын Серік бір ауыз сөйлей жіберсе дейді, рас, бір деп сөйлеп тұрмын, болды түсті дейді. Түспей қалатын уақытта уже сол той болды кетті. Ол тойды қайтадан бере алмайсың. Камерашы
түсірілет сөз жоқ. Сөйтіп, о кадрлар жұмысына, офисына кеп болғанын, о кадрлар біліп-білмей өшіп кетуі мүмкін. Ужас, 100 миллион жоқ, есте қаларлық зат. Камерашым не үшін шақырады, сол берген тойы есте қалып, ертеңгі әулетлеріне көріп, е, нандай болып тұғы тойым, папам нандай болып болған екен, мамам нандай болған екен, соғақта нандай атам бар екен деп, сол затты көру үшін естелік болып қалатын зат. Сол үшін сол тойдың ең жауап кершілі адамлары ол тамада и камерашы. Тамадаға қарағанда да камерашының несі көп. Сол затты жеткісіп береді. Жауап кершілігі көп, камерашының. Адам арасында білмейді ал. Ол түсіріп адама түсіріп атқан жоқ білмейді расы. Тойдың адамы адамда деп үйіліп тұрады. Соңырасын бір өз тұрады. Арасында аяп кетемін бір өз тұрады. Аналарға шық десем кетпейді. Нерді камера шағаларымыз бар. Шық десем кетпейді. Бізге айтады, "Серк, ана кішкентай балалар" деп не жазып жүрді. Кішкентай бала ғой ол. Кет деп кетіресің. Орсаман біреулер. Біреулерін кіттей деп шымшымам аласаң. Енді өзің расыз деп даттау нервің атып кетсе. Шығап қайттан келеді камерашының алдына. Ол камерашы бір текстте, бір кадрды, бір ракурсты алып тұрған болса, кіттей бала келеді, ана штативін теуіп кетеді. Және бір зат кетеді. Я бір жүріп атқан кез кішкентай баланың бетіне тиіп қалады, кранды деп апарып атқан кез ана кішкентай бала бір зат қалады. Арасы есте қаларлықтай затты өзінің ойында, өзінің профессионал дәрежеде түсіруін түсірейін деп атса, оған мешет береді адамдар бар да көбісі. Соң бір кішкентай болар ма? Біреу емес ол. Көпшілік олар. Көпшілік олар. Көпшілік олар. Кішкентай балалар көпшілік. Армия десек те болады. Рас, енді озат. Камерашылар жақсы көріп отқан шығар сен. Жаман зат емес те, енді той болғаннан кейін тойлап, балаларын апарады, чөріне. Сол жерде тойлайды құласы. Той болғаннан кейін тойлайды, балаларын апарады, қуанады, сол қуанышты күн ұлыма. Бірақ қанша дәрежеде дұрыс сұрастым кішкентай балалармен тойға бару. Мысалы, айрым мемлекеттердің ондай зат жоқ та, үлкен той болса. Дұрыс дейсіз ба? Қанша дәрежеде дұрыс? 80-90% қате. Қате? Неге? Неге десеңіз, кішкентай бала тойға барған уақытта кішкентай балармен ойнап жүреді дейсіз ғой. Сіз білмейсіз. Қандай негізі? Ол текшеге барып құлап түсе ма? Он бас жарыла ма? Серікжан, бар хақиқатты айтыңыз. Не зат болады? Кішкентай бала туралы. Ал кішкентай туралы балалар туралы хақиқаттың бәрі. Кішкентай балада мысалы, жақыныңызды көп көрмейсіз, сол тойда көріп қаласыз. Қатты сөйлескіңіз келеді, жаңа шай ішіп сөйлесіп отырғыңыз келеді. Уж бала қараусыз қалды да. Оның орнына бұл ағайын туысқаныңызға беріп, қараулы қылып, сабағын дайырлатып, я болмаса, сол кішкентай ойын ойнатып сөйтіп алып қалған жақсы. Себебі ана шығып түсуі мүмкін, холодный пантан бір жеріне тиіп кетуі мүмкін. Білмей қалып бір затты өзіне тағып алуы мүмкін. Рас, білмейсіз де рас. Я біреу алып кетуі мүмкін. Тойда мен бір бала ұрлайтын болсам, и мұны тойда ұрлайтын ма олар? Атаңыздың хабары болмайды ода. Еші хабары болмайды растан. Абайлаң балаларыңызды абайлаң. Тойда апаш кетуі мүмкін. Тойда ортада деп кім атың кім деймін мен кішкентай балам. Атың кім дейді ол? Фәленше дейді. Фәленше кіммен келдің? Мамамен келді ма, папамен келді ма дейді. Мамамен дейді. Мамаң аты кім деймін ғой? Фәленше дейді ғой. Олай болса ортада айтамыз. Фәленше мысалы Айжамал деп алайық та мысалы ретінде. Айжамал, мама ортадан мені алып кет деп екеуміз бірге бақырамыз деймін да. Анау анау аяқта жүреді ғой. Мен шақырдым ма дейді да. Мен шақырған жоқ, ол анау балаңды алып кет деп жатыр дейді ғой. Арасы да ол анаяқта, бала ортада жүріпті. Яқ, яқшы ортада жүргені бұл ешкап та. Енді бала деуіңіз мүмкін. Балада жүреді да. Балада жүреді. Тойғаның сыртында жүрген болады. Далаға бір самалайын деп шықсаң қапталды деп қарап тұрады. Бордалай балалар жүрген болады. Бәрі бар. Енді бір зат. Мен тойға бармайтын деп айтып бердім маған. Со. Я тойға бармайтын шығарсам ондай затқа, бірақ растан сондай бір. Мысалы, көп жағдайлар болды. Жаңағыдай келеді, ресторан болсын, той болсын да, балалармен кеп отырады. Өзір отырып атып та, қазет демалып атып та, жаңа тост айтып, анау мынау. Бірақ балалар қараусыз қалады да сол уақытта. Кеп жаңа аппаратураның арасында араласып, ол жерде тоғырса, болмаса екінші этаж болса, лестницадан құлап түссе, айна ашық болса, айнадан түсіп кетсе не? Сырғанап кетеді ол жерде. Төменге құпияң түсіп кетсе. Мысалы үшін, келін мен күйеу вальсы болатын уақытта көп балалар кезеттетін, менің де ақиқатында да. Ол мен қызық жағдай, мынандай да. Ол келін мен күйеу не қылады, жаңағыдай тяжелый дым бар ғой. Жерде қалқиып тұратын жаңағыдай. Сондай затты әкеп қояды, жаңағы холодныйды жағады, анау мынау светерді өшіреді, балалар камераны жағады.
сөйтіп енді жаңағыдай олар және вальсы ядылайды не енді таярланып ойнап атып тұрып бір қарасаң жаңағы тяжелый деймін да 5-6 кішкентай бала кесіп жүрген да мыжақта камерашылар күйіп пісіп атып тұр мобилографтарды анау кадр ұстағысы келіп тұр четкий ана кинодағыдай қылып істегісі келіп тұр да бірақ деп ұшырып жүрген ғой еще ана колодный ұрады ғой сол жақта шашырайды рас көп адамға шашырайды қорқасаң бірақ мына ата аналарға тойға балаңызды алып баратын болсаңыз 90% балаңызға зиян келіп қалуы мүмкін ол өзіңіздің пікіріңіз алып баруыңыз бірақ 90% зиян келіп қалуы мүмкін балаңызды сол қолдан келгенше сол қараулы адамға тастап кеткенше да жақсы болады көз тиюі мүмкін әне 90% себеп деген сол сырттан зақымлануы мүмкін и көз тиюі мүмкін мысалы сіз алып барасыз балаңызды мысалы мынау екеуміз мысалы баламыз болса мысалы да баламызды алып барсаң ойбой деп мощный бияқта бала жоқ анау деп қатты қандай бір немен қарайды да бір ықыласпен қарауы мүмкін ой бұл менде де болған да дегендей деймін сол балама мен көз тиіп қалуым мүмкін хам және бір зат айтып өту керек негізі бұл жерде жаңағыдай хейт болып кетпесін жаңағыдай сонда біздер жаңағы тойламайды ба баламызды кіммен қалдырып кетеміз деген пікірлер болуы мүмкін растан ол болады да бірақ бұл қандай құры бір кеңес есабында ма айтқанымыз мәслихат та бұл жаңағыдай қылып сондай қауіптер бар сол үшін абайдан негізі бар ма деген зат та бұл негізі көп балаларын алып баратын ата ана сол қарайтын адам жоқ болғаннан кейін тойға алып барады негізі олар да сол баланы деп атасына әжесіне болмаса сол інілеріне деп тапсырып өзі от души тойлағысы келеді оны тастайтын адам жоқ растан демек алып келген болса мкны барынша сол балаға жауапкершілікті болып сол жерде этибар беріп қарап жүрсе мақсатке муапық болады сол жерде жұмыс істеп жатырған тамадалар камерашыларға да кесенттетпестен меніңше бала ол бала білмейді да ол зат ол шалалығы көп балалығы басым жүгіріп кетеді қашып кетеді қолы тұрмайды түсінбейді енді бала ғой енді негізінде жақсы теманы қозғадық деп ойлаймын ал вайнларыңызға келетұғын болсақ соңғы уақытлары сіз инстаграмда дубляж мәселесін қозғап жатырсыз дубляж форматында дубляж форматында видеоларды түсіретін болдыңыз һәм бұл аудиторияңыз жақсы деп айта алмаймын әжайып қабілетті жүде зор қабілетті адамдар көп халықтан шыққан зат қой халықтың арасында болып отырған затларды деп сен өзің үстінен сөйлеп бересің алло деп мысалы бір проблемасын сөйлесіп баруы мүмкін бірақ сен оның үстіне адамның жүзіне күлкі не дейді сыйлайтындай прикол сөзді қосасың алло деп біреу проблемасын сөйлесіп бара жатса оның үстінен алло қатын алған заттарыңның бәрін алдым сондай сондай мынандай мынандай сол затты записывать етуім ең бірінші дубляжым базарда болды шоманайдың базарында оны историяға салдым историяда мүмкін емес актив болды ол реакция тастап күліп болды постың аса шеш деді қойшы постыма салмай ақ қояйыншы ертең ана көріп жүріп өйтуі мүмкін өйтуі мүмкін деді сол күні кеште біреу постқа салып жіберді ғой инстаграмнан қиып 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 алып басқа бір канал уже ішің жанып кетті ғой екі күннің ішінде уже 100 тұрды 100,000 просмотрды одан кейін 200 тұрды 200-ден өтіп бара жатыр комментарий бетон сөйтіп танығандар не қылғандар мынау серіктің дауысы емес па дейді біреулер серіктің историясында көрдім ғой дейді менің өзімнің подписчиктерім егер де көріп қалған болса уже до того дәрежеде атып кетті оны мен екі күннен кейін мысалы бір күннен кейін мен оны көрдім ғой мысалы ойбай салып жіберіпті ғой басқа біреу деп мен салайыншы деп салғанымда бәрі атпайтын еді ол біріншісі анау кетіп қалады да уже ең бірінші салған адам соныкі әйтеуір атады сан бірінші болып экранға шығып қалды да страшный кетті уже екінші дубляжымда бірінші дубляжымда енді сала алмадым ғой постыма бірақ екінші дубляж деп салған шығармын по моему меніңше негізі бірінші дубляж уже кетті шоманайдың базарына деп әмме күле береді не блять ауыздары тап сол затты ойлап тұрғандай сөйлеп тұрғандай оны қай жақтан біліп сөйлей бересің дейді ғой инстаграмда бір тойда ташкент жақтардың тойлары деп ойлаймын меніңше сол тойда сол жердегі білмеймін оператор ма я болмаса ол монтажерлар ма кішігірім түсірген сол жерде тайын адамдарды соның үстінен кинолардағы дубляждардан басқан һәм қойып берген экранға келін мен күйеуге сондай вариантта дағы бар деп айтып жатыр ғой сіздікі социалдық тармаққа қоятын вариант екен иә ана вариант ол лайф сол жердегі қазақстанда бар әзір дубляж
топ мен деп теңмеге мен анау мынау деген сөздер бар ғой. Уже Қазақстанда кеше көрді, Қазақстан барып келдім Алматыға. Алматыға барып келгенде сол Сабыржанмен бірге болдық тойда. Уже сол тойда оны бір кәсіп қылып асап болады. Негізі қарекеңде егер де жұмыс таба алмай атқан болсаңыз, көбінше оператор ағаларымыздан отдельно оған бір сумма айтып қосыңызға болады. Қарекеңнің өзіміздің милли зор комедия киноларынан алып, киноларынан алып и со тойда со адамға дубляж берсеңіз, зор бір контент болады. Біздер жақта істемейді ғой. Тойларда істелінген жоқ. Сол істелінсе болады екен деймін да. Қарқанды киноларды алып. Сен исан түсінбей қалған болуың мүмкін. Love story соған ұқсас нәрсе. Love story емес. Қалай түсіндірсек екен? Тойға келді. Оператор жігіт, мысалы адамдар, қонақтар келіп жатыр. Екеуміз сөйлесіп тұрамыз. Құдай қаласа алтыдан ба басталған жерде тұр. Мына жақтан түсіріп алады. Екеумізді түсіріп алып, ана запись қойып жібереді. Сол записті қояды үстіне. Тойдағы ситуация, тойдағы мималар келіп кіріп отырып, тойдың ярымына дейін сол кадр жинайды, өзіне керек записілер болып. Екінші ярымда қояды. Алла. Уже тойдың ярымынан бастап соны экранға қойып береді. Кейін емес пе, жұмыс көбейіп кетті. Бар да сол нәрсе. Мысалы сол тойдың ярымына дейін түсіріп алады. Уже болды, болды, кетіп қалады. Себебі мына өзінің тайын записілері бар ғой. Соның үстіне түсіреді да. Яғни сондай записілер болады ғой. Сол кадрды іздейді ғой. Сол записіні. Так, анау деп ауқат жеп отыр. О, соны түсіріп алайыншы дейді. Тарс ауқат жеп жатқан сұрап түсіреді. Онысы көп қой адам ауқат жеп жатқан. Өзіне керек, өзінде тайын записілерге кадр жинап шығады да құлас. Өзіне тайын. Бизнес идея қарекеңде операторларымыздан ұсыныс, яғни не дейді, бір мәслихат есебінде ма істең ілтимас. Зор зат. Көп адамдар айтып жүр, мысалы менің өзім қасымда Орслан Агралаев мысалы. Мен үшін де бір үлкен бір идеолог ол. Рас, автор көп идея шығарады. Орслан Агралаев. Сол Орслан Агралаев мысалы айтып жүрді сол ағамыз, сондай зат істеу керек, негізі сондай зат істейік па деп. Істейік па, істеу керек емес, істе. Топ 3 тамада бұл күн. Топ 3-ті айту керек па? Топ 3. 5 салсақ қой ма? Жоқ. Серікжанның нұсқасы бойынша. Үшеу болсын. Бахадыр Құтматов. Біріншіге қоя аламын. Бірінші нәубетте бірінші орын. Бірінші орынға қоя аламын, қалғанларын орынға қоя алмаймын. Бахадыр Құтматов мен үшін. Енді ол сізді қатынасыңыз жүді жылы десек болады ол ұстазым. Ұстазым. Ұстазым ешқақты жамаламайсам. Ұстазым арасын өмір әден жақсы, жаманалайтын тәрепі де жоқ. Мысалы, Ажнес Қосымбетов. Ажнес Қосымбетов. Аббас Сұна дейін, Аббас Шаумен. Бахадыр Жапаров. И бесіншісі Байрам Дәулетниязов. Байрам ағамыз. Байрам ағамыз. Бір зат айтып кетейінші. Айтып кетші. Со, әумет ең главный. Айжамал досымызға да, ислам досымызға да осы не күліп отырсын. Қайда? Рас, әумет сол өткенде комментарий оқып, сол комментарийге кетіп қала береді. Мошни жұмыс алып барып жатыр. Мошни бастаушылар екеуі де. Оларға да негатив жазбай қойыңызшы, ілтимас. Сол комментарияға жазбай қойыңыз, ілтимас. Рас, мошни ол атқарып жатыр. Мошни біздердің көлімізден шығады, не алады. Сіздерге де зор, мысалы YouTube-қа кірген уақытта не көремін деп жатқан кезде сол біздерді таныстырып, не болады, не жағдай, қандай сұрау керек, сол сіздердің ішіңізде қинап жүрген сұрауларды осы екі нысан сұрау беріп, сіздерге ответін бердіртіп жатыр. Оған да негатив жазған айтамыз деп қаламын. Рас. Рахмет. Енді болса қардайым айтатындай комментарияда айтамыз жазың. Бүгін Сергіжан сіз үшін қайтып ашылды. Неге десең, біздермен сөйбетті болған Серікжан бұл вайнер, жүді креатив, жүді вайнер дей қойшы? Иә, вайнер хамды жүді сондай бір ашық инсан да, постоян позитивпенен жаңағыдай қып біздерге белгілі болған вайнер тамада спортсмен, электрик. Олай болса, хамеге рахмет, біздерді көруден тоқтаман, Құда қалесе ең нөмір один көрсетулердің бірі болып қалады. Мен оған сенемін. Орта подкаст. Рахмет. Зор болады.